Ебін тапқан екі сайт. Келес аудандағы Байболата қожалығы бірнеше саланың басын біріктіріп, кәсібін өрге домалатқан шаруа. Ауданның географиялық жағдайын ескерген олар жасанды көл жасап, балық шаруашылығын дамытып отыр. Жергілікті тұрғындардың негізгі күнкөріс көзі балық шаруашылығы. Келес ауданының тұрғыны Нұрлан Жүзбаев өз әулетінің басын біріктіріп, 70 гектар жерден несібесін айырып отырған кәсіпкер жеміс ағаштарын отырғызып, құс шаруашылығын дамытқан бірегей қожалық иесі. Байболата шаруа қожалығы Келес ауданына қарасты балық шаруашылығын дамытып отырған 4-ші қожалық болып есептеледі. Барлық аумағы 70 гектарды құрайды. Алайда 7 көлдің аумағы 20 гектар. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл жерге келетін су таза, яғни ағынды судан келеді. Басындан келген су ағып барып, 7 көлден ағып, егістік алқапқа кетеді. Сондықтан да бұл таза су балықтың дамуына, өсуіне жағдай жасайды. Қазіргі таңда 7 көлде 160 мың тұқым балық себілген. Алдағы уақытта бұл орын адамдардың балық аулап, тынығатын демалыс орнына айналатын болады. Балық шығаратын жа малютка, сигалетка дейді. 5 миллионнан 10 миллионға деген сұраныс болып жатса, біз 5 миллионнан 10 миллионға дейін шығарып бере аламыз. Үйрек, ғаз 4 мың түрлерін алып келдік. Самара, Россияның Самара деген қаласынан қазір инкубация жасап, осы арнайы орындарда жаңағы өсіріп атырып оларды, содан жаңағы балапандаған кезде осының ішіне бәрін жібереміз. 2000 қоян осының ішінде жаңа жабайы қояндар жібереміз. Бұл басқа өзінде жабайы қоян бар, солармен жаңағыдай будандасып бір-бірімен араласып осы іші жаңағыдай тоғай болады. Кәсіпкер өз ісін әртараптандырып, сан саланың басын біріктіруді көздейді. Әрі 20 адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Өнім көлемінің артуына климаттық жағдайы да қолайлы. Оның үстіне балық шаруашылығына мемлекет тарапынан берілетін субсидияның көлемі де қомақты. Келес ауданынан Рабиға Бақытжанқызы, Батыр Оразбек, Нұржан Ақжолов, Тұран Ньюс.